Корей түбегіндегі жағдай тағы шиеленісті. Солтүстік Корея оңтүстігіндегі бауырластарының үндеу қағаздарын таратқанына наразы. Ресми Пхеньян бұл әрекетті соғыс ашумен тең деп мәлімдеді. Олардың мұнша ызасын келтіруіне оңтүстік кореялық белсенділердің үрлеме шарларды 20 мыңға жуық үндеу қағазымен толтырып, көршілес елге қарай ұшыруы себеп болды. Өйткені қағаздағы жазбаларда солтүстік Кореядағы сыбайлас жемқорлықтың етек алып, адам құқықтарының өрескел бұзылып жатқаны баяндалған. Бұл әрекетке жауап ретінде ресми Пхеньян бұған дейін Корея Республикасымен келісілген қазан қарашайларына межеленген жоғары дәрежедегі келіссөздерді үзетін мәлімдеді. Осыған байланысты оңтүстік Корея тұрғындарының пікірі де әралуан. Үндеу қағаздарын таратуды тоқтатпаймыз. Қайта солтүстік Кореядағы әрбір тұрғынның қолына түсетінде етіп көбейтіп жібереміз. Мақсатымыз ондағы режимді бұзу үшін қолдан келгенше әрекет ету. Корей халықтық демократиялық республикасының халқын азат етеміз. Бұл бассыздықты тоқтату керек. Әйтпесе одан келер зиян орасан болмақ. Осы шарлар солтүстік Кореяға қарай ұшырылған сайын төтенше жағдай жарияланады. Мұндай аумалы төкпелі жағдайда жұмыс жасау мүмкін емес. Егер олар тағы да үндеу қағаздарын тарататын болса, амалын тауып тоқтату керек.